Алтайдан ақ теңізге дейін. Қазақтың арғы бабаларының ат тұяғы деген атырапты бабалар ізімен ғылыми экспедиция саралай. Жоба жетекшісі саяхатының бірінде салихалы іс жасап, әлем азаматы деп әйгіленген Сапар Сқақов. Келешекке қадам кемел болу үшін өткенді тану өзекті дейтін қағиданы қанжығасына байлаған 21-ші ғасыр жиһанкезі дүние жүзінің 50-ден аса елінен аталарымыз қалдырған асыл мұраларды тапты. Тарыдай шашылған тарихтың маржандары Бабалар ізімен бағдарламасында. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз: ғылыми экспедиция Йорданияда, Әл-Қара қамалында Сұлтан Бейбарыс салдырды дейтін қандай ғимараттар бар? Мәмлүктердің тұсында қант қызылшасы егіліп, қант өндірілгені қаншалықты рас? Осы елдің асханасындағы мансап атаулы тағамның Қазақтың наурыз көжесімен ұқсас болуында Сұлтан Бейбарыстың қандай қатысы бар? Исламның қорғанына айналған Қыпшақ сұлтандары Йордания Хашимит корольдігінің де тарихында үлкен із қалдырған. Оның әсері әлі де байқалады. Бір дәлел ретінде осы елдің қарулы күштерінің нышанындағы қылышты айтуға болар. Ол Қыпшақ қаруы. Осындай қайқы қылышты Мысыр мен Шам жеріндегі мұсылман әскерлері мәмлүктер билік тізгінін ұстағаннан кейін қолдана бастапты. Оны араб зерттеушілері айғақтап отыр. Осы іспетті қару-жарақтардың көмегімен Қыпшақ сұлтандары монғол шапқыншылығына және күреш жорықтарына қарсы соққы беріп, елдің берекесін арттырар бейбіт өмір орнатыпты. Сол дәуірде қауіпсіздікті қамтамасыз етуде маңызды рөл атқарған әскери бекіністерде күні бүгінге дейін ел игілігіне жарап тұр. Әрине, жаугершілік заманның жағдайында қираған, бірақ туристік орындар ретінде мемлекет қазынасына өз үлестерін қосуда. Йордания жеріндегі Аджлу мен Әл-Қарак соның айғағы. Қамалдардың Қыпшақ сұлтандарының кезіндегі тарихынан Бабалар ізімен ғылыми экспедициясы сыр суырды. 1263 жылы тарихтан білетініміз Айн-Джелутта татар-маңғолдардың әскерін жеңгеннен кейін Сұлтан Бейбарыс сұлтан боп тақ отырды. Ол үкіметті басқаруға келгеннен кейін оның бірінші мақсаты елді жан жағынан жаулардан қорғау керек болды. Ол үшін жаңадан қамалдар салу керек, бұрынғы ескі қамалдарды күрделі жұмыстар өткізу керек. Соның біреуі міне Әл-Қарак. Әл-Қарак қамалы Йорданияның батысында, астанасы Амманнан 140 шақырымдай қашықтықта, теңіз деңгейінен 1000 метрлік биіктікте орналасқан. Төбе басынан төңіректі шолғанда барлығы анық көрінеді. Сол арқылы көшпелі бедуиндердің әрекеттері, Дамаск пен Каир бағыттарында қатынайтын сауда керуендері және Меккеге баратын қажылық сапарының жолдары бақыланыпты. Сондай ақ осы жерден оңтүстікке көз тастағанда Өлі теңіз мен мұндалайды. Ал оның арғы бетінде Иерусалим. Міне сол қасиетті мекен үшін қақтығыстар болғанда Әл-Қарактың маңызы әлдеқайда артыпты. Әл-Қарак бұл крестьяностардың салған қамалы. 1142 жылы басталып, 1161 жылы мұны құрылысы біткен. Содан кейін көп уақыт бұл қамалды ешкім ала алмады. Оны Салахаддин ала алмады, одан бұрынғылар да ала алмады. Бірақ 1188 или 89 жылдары бұл қамал Салахаддинге өзі еркімен берілген. Өйткені ол кезде Салахаддиннің өзі әскері де көп, күші де көп. Ал бұларда тұрған крестьяностардың ол кезінде жағдайлары онша болған жоқ. Содан бастап бұл қамал аюбиттердің қарамағына түсті. Ал 1263 жылдан бастап Сұлтан Бейбарыс бұл қамалға келіп, бұл арада үлкен күрделі жұмыстар жасаған. Сұлтан Бейбарыс Әл-Қаракта өз резиденциясын құруды жоспарлапты. Сол мақсатта төбе басындағы қамал мен оның айналасындағы қаланы қоршай бекініс қабырғасын тұрғызған екен. Бекіністің беріктігі соншалық зеңбіректерге ғана емес, тіпті артиллериялық қару-жарақтардың өзіне төтеп берген десе. Сұлтан Бейбарыстың тұсында бой көтерген тағы бір тарихи нысан мәмлүктер сарайы. Сән салтанаты келіскен әрі қорғансы мықты ғимарат қамалдың, яғни әкімшілік аумақтың бір бөлігі саналады.
19-шы ғасырдың соңында түріктер билігі үстемдік құрғанда мәмлүктер сарайы қамал ішінде абақта ретінде қолданылыпты. Мына крестьяндардың да бұл қамалды салғандағы өлдегі мақсаты олар үшін Иерусалим өте қасиетті қала болғаннан кейін соның оңтүстік жағынан жаулардан қорғайтын ең маңызды қамалдың біреуі болды Әл-Карак. Соның маңыздылығын мамлюктер де пайдаланды. Өйткені бұл қамал оңтүстік жақтан тек қана Иерусалимді қорғаған жоқ, күллі Шам елін қорғады деп айтуға болады. Ал енді менің артымда тұрған мынау мұнара бұл Сұлтан Бейбарыстың бұйрығымен салынған мұнаралардың біреуі. Мұнда Әз-Захир Бейбарыс Сұлтан салдырды дейтін үш мұнара бар. Олар Бурдж Әл-Захир, Бурдж Әл-Банави және Бурдж Әл-Сау. Ең ірісі қамалдың солтүстік батыс бұрышында орналасқан шахмат тасына ұқсас Бурдж Әл-Захир. Оңтүстік шығыс бөліктегі Бурдж Әл-Банави де осы үлгіде салынған екен. Бұл мұнараның кіреберісінде Сұлтан Бейбарыстың таңбасындағы арыстан мүсіні бейнеленген. Сондай-ақ жоғарғы жағында Сұлтан Бейбарыс жайында жазба қалдырыпты. Ал үшінші мұнара Бурдж Әл-Сауб. Екеуінің шығысында тұр. Оның архитектуралық стилі айрықша. Үш мұнара да 1293 жылы жер сілкінісінің салдарынан қираған деседі. Сұлтан Бейбарыстың тұсында Әл-Карак қамалының қақпалары да өзгертіліпті. Яғни бұрынғыдан да бері кеткені белгілі болып отыр. Сондай-ақ кітапхана аштырғаны жайлы да ақпарат бар. Әз-Захир Бейбарыс Сұлтан салдырған мұнаралардың және басқа да құрылыс нысандарының арқасында Әл-Карак қамалы әлде қайда мықты бола түседі. Әскерилердің Шам жеріндегі бақылауы күшейіп, соның нәтижесінде маңғол шапқыншылығына және крестшілердің шабуылдарына дер кезінде төтеп беру мүмкіндігі туды. Сондай-ақ қамал айналасына орныққан елдің тұрмыстық ахуалы түзеліп, білім алуына жағдай жасалады. Әл-Карак сұлтандар үшін басқару сарайы ғана емес, сонымен қатар жазаны өтейтін қамау қамалда іспетті. Аюбилер әулетінің 8-ші билеушісі Ас-Салих Наджмаддин бауыры Әл-Әділмен келісе алмай керісіп қалғанда осында жіберілген. Сол кезде оның жанында жалдамалы қызметкері Мысыр елін билеген тұңғыш әйел Қыпшақ текті Шаджарад-Дур және жеке күзетінің қолбасшысы Әз-Захир Бейбарыс бірге болыпты. Бұл қамал Сұлтан Бейбарыстың ұлдары Берке хан мен Саламыштың да өмірлерінен өз орнын алған. 1277 жылы Сұлтан Бейбарыс қайтқаннан кейін оның тағына, оның орнына үлкен баласы Берке хан тұрды. Бірақ ол кезінде ол жас болды. Сондықтан 2 жыл ол таққа отырды. 2 жылдан кейін мамлюктер бәрі жиналып кеңесіп, оны орнынан алуға сонда шешім қабылдап, Берке ханды соған мәжбүрледі өзінің келісімен тақты босатуға. Сұлтан Бейбарыстың әруағын сыйлап, оның екінші баласын, жас баласын Саламышты Берке ханның орнына отырғызады. Бірақ ол кезінде Саламыш өте жас болатын. Ал ол өзі 3 ай тақ отырды. Одан кейін барлық сұлтан мәмлүктер ішіне алып, кеңесіп, оның басында қалауым бар. Олардың келісі бойынша ол баланды тақтан алып, өйткені ол елді басқара алмайды. Ертең біз өзіміздің осындай үлкен дәрежеде тұрған елімізді төмен түсіріп аламыз деп. Сондай қорқынышпен екеуін де осы міне қамалға жіберген. Сұлтан Бейбарыстың баласы Берке хан биліктен бас тартқанда Әл-Карактың әмірлік лауазымын еншілейді және осы қамалда қаза тапқан дегенде дерек айтылады. Сондай-ақ Сұлтан қалауының ұрпақтарының да жастық шақтары осында өткен дейтін өткеннен бір белгі бар. Бұдан біз бұл қамалдың Қыпшақ сұлтандар үшін маңызды орын саналғанын байқаймыз. Ал 1299 жылы Ан-Насыр Мұхаммед ол да жас болғаннан кейін ол енді кімнің қалауының баласы. Оны да тақтан түсіріп, осы қамалға жібереді. Бірақ ол артынан қайтадан сұлтан болады. Ан-Насыр Мұхаммед.
Енді бұл қамалдың сондай бір ерекшеліктері бар. Бұл өзі шет жақта тұрған оңтүстікте. Одан кейін егер осы арадан бір қол жинап, егер қарсы қайырға шабуыл жасаймын десе, оған алыс. Сондықтан да бұл қамалдың екі түрлі маңызы болды. Бірінші оңтүстік жақтан елді қорғау, жауды жібермеу. Екінші жағдай бұл жағдай саяси жағдайда кейбір сұлтанға таққа таласатын адамдарды уақытша осында ұстау. Белгілі саяхатшы Ибн Баттута Мекке мен Мединаға қажылыққа бара жатып, Әл-Қара қамалында аялдаған жайлы ақпарат қалдырған. Сонда ол Әл-Қарақты әлемдегі ең әйгілі алынбас қамал деп айрықша суреттепті. Бұл 1326 жылғы жазба. Ал ол уақытта мәмлүктер мемлекетін қалауының ұлы Ән-Нәсір Мұхаммед Сұлтан басқарған. Оның тұсында да құрылыстың бойына қан жүгіріп, сарай, аурухана, медресе және оқу алаңы салыныпты. Бірақ олардың нақты орнын анықтау әзірге мүмкін болмай отыр екен. Тек сарайға қатысты қамал аумағында орналасқан шығар дейтін болжам бар. Өйткені Ән-Нәсір Мұхаммед Сұлтанның осы аймақтағы көшпелі бедуиндермен тығыз байланыс орнату үшін Әл-Қарақты резиденция ретінде қолданғаны белгілі. Алтайдан Ақтеңізге дейінгі аралықты қамтыған Дешті Қыпшақ даласында туып, жаугершілік заманның жағдайына қарай құлдыққа сатылған Қыпшақ сұлтандары өздерінің мықтылығын көрсетті. Осы өлкеде мәмлүктер мемлекетін құрып, оны адуынды елге айналдырды. Моңғол шапқыншылығына және крес жорықтарына қарсы соққы беріп қана қоймай, саясатты, экономиканы, мәдениетті, білім мен ғылымды дамытқан. Әл-Қара қамалындағы ғимараттар соны дәлелдеп тұр. Сұлтан Бейбарыстың және одан кейін таққа отырған Қыпшақ сұлтандарының дәуірінде Әл-Қара қамалы әлдеқайда нығая түседі. Қарқынды құрылыс жүргізіліп, азаматтық, діни сондай қорғаныс бағытында ғимараттар салынады. Соның нәтижесінде бұл қамал таяу шығыстың ішкі саясатындағы басты рөлді иеленіп, қазіргі Иорданияның көп бөлігін қамтыған аймақтың астанасына айналады. Кейінірек тіптен күллі мәмлүктер мемлекетінің орталығы атанады. 1342 жылы билік тізгінін қолына алған Әл-Мансур қалауының немересі Ән-Нәсір Мұхаммедтің баласы Ән-Нәсір Ахмад Каирдегі сарайға бармай осы Әл-Қарақта отырып елді басқарған. Өйткені өзін осында ғана қауіпсіз сезінген. Міне осындай оқиғаларға байланысты Әл-Қарақ қамалы Қыпшақ сұлтандарының тарихында маңызды рөлге ие. Қамал қазір бұл туристік орталық сияқты болған. Бұған келетін туристер өте көп. Олардың көбісі мына Еуропадан келеді, басқа жақын арадағы араб елдерінен келеді. Міне біз бүгін Қазақстаннан келіп отырмыз. Біздің мақсатымыз бабалардың ізімен жүріп өту, олардың осы елде қалдырған, бұл елдің тарихында, мәдениетінде қалдырған іздерін тексеру. Сол арқылы ертең осы біздің артымыздан келетін жас ғалымдар болатын болса, олар білу керек, уақыт алмай қай жерге бару керек, қай жерден көру керек, нені іздеу керек. Қазір біз төмен түсеміз, онда мұражай бар, осы қамалға арналған. Ол мұражайда да көп заттар сақталған. ...1980 жылдан бері жұмыс істейтін Әл-Қарақ археологиялық музейі. Ол екі бөліктен тұрады. Біреуі қамалдың батыс жағында, ал екіншісі, негізгісі қамалдың жертөлесінде орналасқан. Бұл жер мәмлүктер заманында әскерилерге арналған орын болды. Қазір сол уақыттан сыр шертетін құнды заттар қойылған мұражай. Жәдігерлердің көбісі Әл-Қарақ пен Әт-Тафили қаласынан табылған. Қару-жарақтар, құрал-жабдықтар, киім-кешектер, зергерлік бұйымдар, қыш ыдыстар. Бұл жәдігерлерден Қыпшақ сұлтандарының мұсылман мәдениетіндегі ықпалы байқалады. Сонымен бірге сол дәуірдегі шаруашылық деңгейінде шамалауға болады. Мәмлүктердің кезінде Иорданияда тіпті өндеу өнеркәсібі дамыған. Айғақ болар ақпаратты Ярмук университетінің профессорлары ұсынды.
Бабалар ізімен ғылыми экспедициясы Иорданияға сапарында мәмлүктердің тарихын зерттеп жүрген белгілі ғалымдармен кездескен. Олар білетін мәліметтермен бөлісті. Қыпшақ сұлтандарының тұсында экономиканы дамытуға сүбелі үлес қосатын салалар қарқынды дамыған. Мәселен, Иордания жерінде қант қызылшасы егіліп, қант өндірілген. Ол алқап осы күнге дейін жетті. Онда қазір де жеміс жидектер мен көкөністер егіледі. Бүгінде ол жерді агуар деп атайды. Мәмлүктер дәуіріне жататын мұндай шаруашылықтарды басқа да араб елдерінің аумағынан кездестіруге болады. Иорданиялық зерттеушілер Қыпшақ сұлтандарының кезіндегі дамудың кілті заңның үстемдік құруында дейді. Бұған Сұлтан Бейбарыспен байланысты мына оқиғаны мысал етсе болар. Салтатты сарбаздардың егістік үстінен өтіп бара жатқанын көрген Сұлтан, «Мен күллі мұсылманды зұлымдықтан қорғау үшін жорыққа шығамын, ал сендер бір мұсылманға зиян тигізіп жатырсыңдар» деп жазалапты. Бұл әділеттіліктің, мәдениеттіліктің белгісі емес пе? Қыпшақ сұлтандары әділетті және мәдениетті қоғам құра білді. Бұған мысал ретінде бір деректі келтірейін. Мәмлүктердің уақытында киім кию мәдениеті дамыды. Ерлер мен әйелдер киімі деп бөлінді. Ал әділеттілікке келетін болсақ, Қыпшақ сұлтандары елдік істерді елге жеткізіп отырыпты. Халықтың бәрін құлағдар ету үшін мешіт мұнарасының басынан хабарлау немесе көшелерді аралай жүріп айту сынды әдістерді қолданысқа енгізген екен. Мәмлүктер мемлекетінің жер көлемі құлан жортса тұяғы мұқалатындай, құладын ұшса қанаты талатындай еді. Ал сондай аумақтың бір тұтастығын сақтап тұру үшін елдің әр бұрышымен әрдайым байланыс болу керек, және оның жеделдігі маңызды. Міне соны Қыпшақ сұлтандары ат күшін пайдаланып жүзеге асырыпты. Сұлтан Бейбарыстың тұсында барит атаулы пошта жүйесі енгізілген. Арнайы таңдалған атшабарлар жол бойындағы бекеттерде ат алмастыру арқылы елдің түкпір-түкпірінен 4 күннің төңірегінде хабар жеткізіпті. Халықтың жағдайын қадағалауда тіпті Сұлтан Бейбарыстың өзі астындағы арғымағын ауыстырып отырып аралап шығатын болған. Мұны иорданиялық ғалымдар айтып отыр. Біз Сұлтан Бейбарыс туралы мектепте көп оқыған едік. Ол аңыз адам. Елі мен жері үшін ешқашан аттан түспеген тұлға. Кезінде ол ешкімге айтпай құпия түрде Египеттен Дамаскіге немесе басқа жерлерге бет алады екен. Мұндайда жанына тек ең сенімді серіктерін ғана ілестіріпті. Және олардың жетектерінде бірнеше аттан болады. Ол аттарды жол бойы ауыстырып мініп, тоқтаусыз жүрген. Сұлтан Бейбарыс кез келген қамал немесе елді мекенге келіп қалғанда сол жердің қараушысы таң қалатын көрінеді. Бұл сұлтанға өз еліндегі ахуалды тікелей бақылауда ұстауға және халықтың жағдайын біліп отыруға мүмкіндік берген. Басқа да араб елдеріндегі сынды иорданиялықтар да Қыпшақ сұлтандарының ерліктері мен еңбектерін жоғары бағалайды. Олар билік құрған кезеңде алтын дәуірге балайды. Сондықтан ұлы тұлғаларды ұмытпайды, ұлықтайды. Иорданиядағы жетекші оқу орны Ярмук университеті ғалымдарының мәмлүктер тарихын зор қызығушылықпен зерттеуі соған бір дәлел. Иордания көптеген өркениеттер мен халықтардың әсерін сезінген. Солардың ішінде мәмлүктердің, яғни Қыпшақ сұлтандарының ықпалы күштірек. Оған сол уақыттан қалған мұралар айғақ. Қыпшақ сұлтандары елдің саяси тұрақтылығын, экономикалық қуаттылығын қамтамасыз етіп, соның нәтижесінде халықтың бақытты өмір сүруіне жағдай жасады. Халық бақытты болған соң мәмлүктердің қасиетін, болмысын бойларына сіңіруге тырысты. Ал Қыпшақ сұлтандары өздерінің ата дәстүрлерін ұстанып, ана тілдерінде сөйлеген. Әлкірі қамалын айнала шағын шаһар орналасқан. Сол елді мекендегі ең танымал тағам мансаф деп аталады. Кәдімгі қазақтың наурыз көжесі іспетті. Араб елдерінің асханасына мұндай ұқсастық табыла бермейді. Ал мансаф тағамы Сұлтан Бейбарыс билік құрған кезеңде осы Әл-Каракта пайда болған екен. Қазіргі уақыттың өзінде оны тек Әл-Каракта ғана әзірлейді. Міне Қыпшақ сұлтандарының Иордания мәдениетінің дамуындағы бір үлесі. Осындай белгілер арқылы тарихи тамырластық танылады. Ал оны тереңдете түсу жаңа дәуірдегі жаңа байланыстарға екпін бермек.
Sultan Beybarıs bastağın memlüklerden Kazak dalasından ekeni meni erekşe kuantadı. Öytkene sizler olar turalı umutpaysızdar. Mine izdep kelip otursuzdar. Osu sapar arkılı özkelen urpaqtarıñızğa tarihtin jaña paraqtarın aşıp beresizdir. Bul bolaşaqqa kerek dünye. Sondayak, Yordaniya men Kazakstan arasındağı karım-qatnasqa da serpin beret degen senimdemin. Kıpşak sultanlarının kalan muralar, sol dәуірдегі өркендеу деңгейіне өлшеп, ат үстінде жүріп, өркенетті жалғаған, өркенетті жасаған ұлы түркілердің ұрпақтары араб елдерінің дамуына сүбелі үлес қосқан. Соның ішінде Йорданияның да еңсе тіктеуіне сіңірген еңбектері ерен. Оған бабалар ізімен ғылыми экспедициясының келесі аялдамасы Аджлун қамалы да айғақ.